Үйге кедергі келтірмейді. Ешқандай кедергі жоқ. Жүріңіз, көрейік. Мынау жаңағы жолдар. Мына мектепке баратын жолдарды былай опора қойып жарықтандырып отырмыз. 200 мына аулаға Тараз, басқа да қала жоқ Жанатас. Аулаларды қаланың ішінде жарықтандыру мәселесі ғой. Жарықтандыру. Кешке жақын тас қараңғы. Жүре алмайсың. 2 жылдың ішінде Тараз қаланың бәрін осылай Бүкіл ауланың бәрін осылай жарықтандыруға мүмкіндік бар. Аула жарық. Аула жарық. Негізі қаражатты үнемді пайдаланатын болсақ, осылай мөлтек аудан, 10 мөлтек ауданын бітірейік онда биыл. Түсінікті. Қалған 5-еуі келесі жылға жоспарласақ. Келесі жылға. Қиын емес қой. Ауланың бәрі жарықтанып жақсы болды. Мына жақта қалай шешеміз? Мына қараңғы. Тас қараңғы. Қосымша қаражат керек болатын болса айтасыздар. Тараздан бастайық. 10 мөлтек ауданымызды осы жылды жылдың күздің аяғына дейін онда жарықтандырумен толықтай қамтамасыз етейік. Түсінікті. Жарай ма? Жарай.